Всем ассалаумағалейкум. Короче, бүгін бізде нано лапша дейтіндей бір эффект емес, қандай еді? А, обновление болған деген. Ал енді жаңа карта. Тоқта. Боевая готовка деген. Енді осыны ойнап көретін боламыз. Ал сіздер қор қарап отырған лайктарыңызды басып, тіркеліп кетіңіздер. А, айтпақшыдай, мен сіздерге бір ән айтып берейін. Ал тыңдаңыздар. Менің подписчиктерім керемет, одан асқан не керек? Қамқоршым, қамқоршымдай болып жүр. Одан асқан не керек? Дегендей, короче, мен де сөзін ұмытып қалдым, баяғыда жақсы білетін едім. Ал енді осыдан кейін қалай тіркелесіздер, достар? Ойбай, тіркелмейсіздер. Тіркеліп кетіңіздер каналға, тезірек 100 подписчикке жетейік. Ал енді кеттік. Ноқта. Эль Примомен ойнаймыз ба? Эль Примомен. Е, апа, 8 бит, сен не болғансың, не? Өтік 8 битпен ойнап көрейік та, 8 биттен. Или мен нано лапшаның бір бөлігін алып, сосын кейін сол 8 битке түсіп кеттім ма? Есімде жоқ қаттығы. Ал достар, сіздер комментарий жазып қойсаңыз, о, роботтармен ба? Не істейміз мына жақта? Так. Мынаны басып көрейік. О. А, ойбай, баспайды дегенсің ғой. Короче, менде жылдамдық тез болады екен, тез. Не істейміз? А, мына жақта, ей, сен бауырым. Менің түсінгенім бойынша бір екі заттарды жинап, нано лапша жасаймыз ғой. Қашпа, бауырым. Сен өзің шайқаса бер, Эдгар. Эдгар ма анау? Бәлә, өлдім ғой. Өлдім ғой. Хару, 9, 8, 7. Бә, өліп қалмашы, афк еще мына достар. Барлығы жабылып жатыр. Бір секунд шыдашы. Бір секунд шыдағанда афкалар, мен сендерге айтарым, афкалар кірмеңдерші. Жұмсап жатыр ма? Кірмеңдер. Біраздан соң ғана кіріңдер ал. Бір жұмыстарын істеп болған соң, вайфайларын түзеп болған соң, түзетіп, аны кетіп басқа байт салып көрейікші. Ал достар, біз Эдгар алған болатынбыз. Эдгармен білмеймін, ол оңай сияқты ше. Ал енді ойнап көреміз. Мына үшке үш па? Ана жер үшке үш ұқсамайды ғой. Так. Роботтармен гавсекта, навсекта ма еді, қалай еді? Назар аударыңыз. Назар аударыңыз. Ары қарай оқып үлгермедім, жауып тастады. Бізге керек заттар қаяқта? О, сыттым мен. Қорғаңдар мені. А, болды. Бізде екіншісі балық, балық, балық қаяқта? Балықтар, балық салсana. Короче, қайтадан бастадық. Әмірай, әмірай, мына жақта бізге керек затымыз. Окончательно ұтылып қалдық. Не істейміз? Жүзге дейміз, дейміз, дейміз ба? Неге мынау шықпай кетті? А, шықпай кетті ғой. Так, короче, енді Рико деген патспен ойнап көреміз енді. Енді мына жерде түк не сыйласы жоқ. Енді ойнап көреміз, енді боттар түсетін шығар деп ойлаймын. Или барлығы бірдей ма? А, бізге бұрыш. Ащы бұрыш. Апарасың ба? Апар. Е, ба, Рико кайф қой. Рико кайф екен ғой. Айтпайсыңдар ма? Так, бізге анау зат қаяқта? Вообще, а, ана жақта екен ғой. Әкем жүгіріп барып әкелем. Жүгіріп, жүгіріп баратырмын, жүгіріп баратырмын, жүгіріп баратырмын. Айбы! Ең бастысы ананы. Ана ей, мына жақтан қалай өтіп кетті? Ей, косой. Ей, анау керек зат қой. Сет жоқ қой. Керек затты айдалаға апарды да, лақтыра салды ғой, ойлашы, ойланбай. Ой, кетші сен, бот. Әне, құтылып кетті. Ана жоқ болып кетті. Айбей, анау мені көріп тұр екен ғой, айтпайсыңдар ма? Ұтылып та қалдық. Ал, достар, всем давайте, ал, всем удачи. Осы жерде видео аяқтайық.